Егер жер тегіс болатын болса не болатын еді? Бірінші кезекте жер тегіс болған күннің өзінде ол күнді біркелкі айналу үшін оның ядросы ортасында орналасу керек. Яғни тартылыс күшінің барлығы тек мына нүктеге ғана алып келеді. Яғни жердің басқа бір бөлігінде жүгіріп кетіп бара жатқан адамды төменге қарай емес, жердің ортасына қарай қиқашынан тартатын болады. Ал Гималай сияқты, Кавказ таулары сияқты қиқаш тұрған таулардың барлығына шығу мүмкін емес болатын еді. Себебі адамды тек астыға емес, артқа да тартушы еді. Дәл сол сияқты ағаштың өзі тіке емес, бір шетке қарай қисайып, барлық ағаштар бір мезетте қисайып өсетін болады. Парашютпен секіріп бар жатқан адамдар немесе парашютсыз секірсе де барлығы төменге қарай тік емес қиқашынан түсетін еді. Дәл сол сияқты аспадан жауатын жаңбыр, қар болсын, олардың барлығы бір нүктеге емес басқа тарапта жүретін еді. Өкінішке орай жердің сырт бөлігінде қысым өте аз болғандықтан адамдарға ауа жетіспеушілігімен қиналтатын еді. Адамдар скафандрмен жүреді, дәл сол сияқты көп деген қиындықтар болатын еді. Ал жердің орта бетінде керісінше қысымның сонша көп болғанынан соғылып тұрған ғимараттардың өздері құлап қалатын еді. Енді ғалымдардың арасында жер тегіс, жер домалақ деген сияқты көп деген мысалдар бар. Оған айтсақ өте ұзақ уақыт кетіп қалады, бірақ сіз білуіңіз керек бір факт бар. Жердің пішінің қандай болғаны сіздің өміріңізге ешқандай әсер етпейді. Сол үшін ол нәрсеге бас қатырмай, өз өмірлеріңізді сүре беріңіз. Ал бірақ бас қатыратын басқа сұрақтар болса, бізге хабарласыңыз.